Это Кали Сарманов, бывший руководитель крестьянского хозяйства. Он живет в Шымкенте и регулярно проходит пробационный контроль как освобожденный условно-досрочно. Год назад Сарманову вменили хищение 61 миллиона тенге в сельхозкооперативе «Кайнар Астык». То была 6-я атака на его бизнес. Всего же работники следствия и прокуратуры предприняли 5 попыток закрыть Аксакала по уголовному делу. Но каждый раз суд доказывал необоснованность обвинений. Біріншіден арызқойлардың ешқандай Кайнар Астык өндіріс кооперативіне ешқандай қатысы жоқ. Көбісі бұл ауылдың тумасы емес, бұл ауылда ешқандай жұмыс істеген де емес. Сот материалдарын ашып көретін болсаңыздар, біреуі жауап берген, менде бар сот материалдарында, аудио-видео записта бар. Мен бүкіл өмір бойы Қарағандыда жұмыс істегем. Мен пенсияға шығып, Қарағандыдан келсем, Сарман маған жер бермейді деген әңгіме бар. Болмаса мен ешқандай арыз жазған жоқпын деген әңгімелер бар. Ол сотта анықталған нәрсе. В 6-й раз карательная машина включила фантазию. Сарманова сначала закрыли в СИЗО, а после стали искать, кто же напишет на него заявление. Из 7,5 сотен крестьян, с кем кооператив «Кайнар Астык» имел дело, постфактум нашлись 174 человека, обвинивших Сарманова в хищении земельных паев. И вот что самое интересное, количество заявителей задним числом постоянно менялось. 174 адамды кейіннен оны 220-ға көбейтті бұлар. 220 ойдан қашқан, қырдан қашқан адамдардың бәрін списке қосып, өзінің ағайын туғандарын бір жанұядан 3-4 адам жазып қойған. Әйтеуір фамилия болса болды. Оны біз сотта дәлелдеп көрдік. Ешқандай сот көңіл аударған жоқ оған. Ол 220-ны өздерінің арасынан төбелес шықты да, шатақ шықты да, 220-дан 207-ге ауысты. Одан кейін 210-ға ауысты, одан кейін 195-ге ауысты. Қазіргі қалғандары 195. Бұны өздері есептеп бере ме жатыр. Как выяснится позже, обвинители Сарманова свои же права на владение паем документально подтвердить не могут. Более того, в ходе судебного процесса некоторые из них отказывались от своих слов и даже заговорили о подделке своих подписей. Арыз. Жауап алу хаттамасы. Сол кімдікі сіз кімі нақты жасап қарап алыңызшы. Нонсенс, на который Сайрамский районный суд не обратил внимания. Позже наблюдатели процесса поймут, что это не единственное нарушение. Их было множество. Начиная с непроцессуальных контактов, да, прокурор и сторона обвинения встречались в помещении кафе, заканчивая тем, что судья ограничил Сарманова в законном праве на последнее слово. Все говорило о том, что процесс превратился в фарс и судилище. Мы 1000 раз, можно сказать, обращались в вышестоящие органы, правоохранительные органы, указывали на те моменты, на те нарушения, но, можно сказать, до того момента, как дело не поступило в Генеральную прокуратуру, никто на эти моменты не обращал внимания. Почему же кому-то так хотелось засудить Кали Сарманова? Зачем кто-то разыгрывал карту пайщиков и ради этого пошел на подлог документов и подделку подписей? Тут надо понимать, что такое земля Сарманова. Это территория бывшего производственного кооператива «Кайнар Астык», где он был руководителем. Часть кооперативных полей попали под строительство трассы Западная Европа-Западный Китай. Государство сначала выкупило наделы, заплатив «Кайнар Астыку» 61 миллион тенге. Позднее эта цифра войдет в основу обвинения против Кали Ага. Когда кооператив освоил деньги, государство опомнилось и потребовало вернуть средства, так как изъятие было под госнужды. ПК «Кайнар Астык» деньги сразу вернуть не могли. Тогда чиновники выставили земли крестьян на аукцион, чтобы вернуть государственные 61 миллион тенге. Такие дела. Чтобы не допустить разбазаривания земли, Кали Сарманов, как частное лицо, на аукционе выкупил наделы за свой счет, фактически став собственником кооперативного имущества. Такая смена собственника не задела интересов крестьян. По простоте душевной Кали Ага продолжал выплачивать пайщикам дивиденды, хотя по закону, получив право владения землей, мог бы этого не делать. Бұл Кайнар Астык кооперативінде мен біраз жыл жұмыс істегем. Сөйтіп осы жерден пенсияға шықтым. Сарманов қалдың ешқандай жаманшылығын көрген емеспін. Осынға дейін мен дивидендін алып жатырмын.
Ал енді неғын кезде жаңағы бұл кісінің атынан арыз түсіп, сол арыз қойлар жаңағы мен апарып өздеріне тіркеп қойған дейді, бірақ мен оны естіген емеспін, мен ол көрген де емеспін оларды. Мен осы ұжымдамын, мүшемін, мен осы жерімде, барлығы осы жерде. Спустя время кто-то очень влиятельный понял, что земля у автобана Западная Европа, Западный Китай может стоить миллионы долларов. Тогда и началась история с лжепайщиками против Сарманова. Она продолжается до сих пор. В ход пошли атаки от влиятельных блогеров, которые, не разбираясь в вопросе, поднимают новую волну хайпа. Норма для наших дней. Но почему-то эти блогеры молчат, когда в поиске воров государство вдруг выходит на само себя. И начинаются истории с подлогом доказательств в суде или чаепитие заявителей с прокурорами. В такой ситуации важно понимать цену вопроса. Иногда это могут быть самые урожайные поля области, на которых, несмотря ни на что, колосится пшеница. Қазіргі таңда біздің төңіректе тек қана осы жұмыс істеп жатқан біздің ауыл шаруашылық егістік алқабы. Қазіргі таңда осы аймақта ең ірі Сайрам ауданында қазір біз бірінші орында тұрған алқап егіндік жағынан. Біз қазіргі таңда мен осы корпоративте жұмыс істеп жатқаныма 15 жылдай уақыт болды. Осы 15 жылдың ішінде 100 шақты адамға, 100 отбасына жұмыс қамтамасыз етіп отыр. Пока идет тяжба, хлебные поля дают богатый урожай, вызывая алчные аппетиты рейдеров. Им уже удалось закрыть Сарманова более чем на год за решетку. Не исключено, что они захотят повторить. Ведь Аксакал не сдался и пытается очистить свое доброе имя. Қауіп бар, мен әлде болса қамап қоюым мүмкін. Бұл таза рейдерлік. Мені қамап отырған себебінің өзі алғашқыда маған жерді босатып кетесің деген. Мен өзім айтып отырмын ғой, облыс мәслихатының депутаты болдым, әжептәуір активистпін, сондай болып жүргеннен кейін өзім сенімді болдым да бергім келмеді жерді. Егер мен қарапайым шаруа болсам, беріп кетуім керек еді негізінде. Мен өзім сендім, бірақ мұншалықты болады деп ойлаған жоқ. Сол себепті 5 рет қылмыстық жабылды, 5 рет ашылды. Аяғында келіп, мен ешқандай себепсіне алды. Бұл рейдерлік болғанда бұл грубый, орысшалап айтқанда. После трагического января 22 года наше общество пытается вроде как построить новый Казахстан. Без рейдерства, без атаки на собственность, без коррупции и кумовства. Но есть ли у нас реальные перспективы построить такое государство? Когда по-прежнему кто-то очень влиятельный не стесняется включать карательный механизм закона для атаки на чей-то бизнес и отъем имущества. Когда права доказывают выкриками в социальных сетях через влиятельных блогеров, а представители закона идут на нарушения и шьют дела. Давайте на примере истории Қали Сарманова задумаемся, а нужен ли нам такой новый Казахстан с произволом и несправедливостью, с угрозой тюремного заточения, если не подчинишься незаконным требованиям рейдеров. Президент Касым-Жомарт Токаев дал указание, что все уголовные дела, рожденные на фантазиях правоохранительных органов, должны быть прекращены. Мы обращались тоже к Верховному суду, который нам отказал в принятии жалобы, принятии моего ходатайства по вступившему закону по рассмотрению судебных актов. Также я обратился в Генеральную прокуратуру. Хочу именно, пользуясь этим моментом, обратиться к генеральному прокурору, выразить свою благодарность, то, что он исследовал все-таки, рассматривал тщательно и удовлетворил мое ходатайство. Представленная вашему вниманию история не попытка защитить Сарманова. В конце концов, это прерогатива суда. В этом видео мы хотим поднять животрепещущие вопросы существования правового государства. И главный из них – неужели в Казахстане нет справедливого будущего для всех, без исключения?